Бисмиллахиррахманиррахим. Аға, мына қазір интернетті ашсаңыз болды. Баяғы заман емес, қазір деген телевизор көрмейді, көп өтеген YouTube көреді де. YouTube-ты көрсеңіз енді шулап жатыр. Астанада жаңағы 5 қыз қайтыс болып кеткеннен кейін көп балалы аналар құрылтайға шығып, сол құрылтайға шыққанда сөз сөйлеген аналарды билік қудалап түрмеге саламыз деген сондай оқиғалар шығып жатыр. Негізі бұл қалай қарайсыз, өзіңіз не айтасыз осы туралы? Бұның бар жаңа алдыңғы дұрыс па? Бұрын жаңа алдында айтып кеткен мына халықтың ниеті, мына құдайшылықтан ажырағаннан кейін сендерге осылай азап беріп қойып, мен Алла тағаланың хабарына келетті. Ол шындығында алған кезде қазіргі мынау аналардың жағдайы өте қиын. Қиын. Бала сұрау қиын, оны жеткізу қиын, отбасы. Баяғы заман емес. Баяғы заман емес, барлық сатулы, бәрі осындай, ол қиын. Бірақ мен де осылай қарап көрдім де, шынында осы қиындық қаяқтан пайда болады деп. Сөйтсе осы қиындықтың бәрі айналып келген адамның өзінен пайда болады екен. Мен енді өз басымнан, оның бәрін әркім өз басымнан, өз отбасымнан көремін де. Шынында балдардың біздің жағдайымыз қиындап кетті. Пәтер өзіміздің үйімізді сотпен тартып алып ақша төлеген жоқсың деп. Сөйтіп пәтерде жүріп Алматыда өте қиындыққа түстім. Сонда өзім ойладым, қала тағала маған берген енді 9 түрлі өнер бар екен. Ал мен ақша табудан, жұмыс іздеуден ешқашанда мен ондай бір қиындық болған жоқ. Қай жерге барсам жұмыс істей аламын да? Мен мамандығым сұраулы енді. Қай мамандыққа болсын алып кете бере аламын. Оның бір жағынан дипломым да бар әйтеуір, қызмет те жасауға бәрін өттім. Сөйтіп жүріп неге деген менде сұрау туып та іздендім. Бұл қалай? Енді осының бәрін кезінде, бұның бәрін балдарымыз жас кезде осылардың бәрін енді ақшамен түзеуге тұрсын да, бәрін сатып алып. Мен сол ақшамен түзеуге кеттім, кейіннен барып қарап отырсам берекет кетті. Тапқан ақшаларының ауыз ақшаның өзі соның бір берекеті жоқ, қалай жоқ болып кеткенін мен әйтеуір бір ретін табады, жоқ болады. Содан барып мен іздендім, бұл неге деген сұраулар өзімде тұрды да, сөйтіп жүріп сол енді Алла тағала мен жетелеп осы ата жолын алып келді. Содан кейін осын барып есім жия бастадым. Есім жиі бастаған кезде үлкен жұрды өз соңынан кәні күзеттік арнаға неге қойып қойдым да, қайда жүрген, ол өзінше бір бизнесмен айналысып жүреді, тұрмайды, ана қаладан шығады, мына қаладан шығады. Ақырында Алла тағаладан сұрадым мен, мен балдарым осындай бір имам бер деп. Сөйтіп жүрем, ақыры келді үлкен ұлымды жүрген жерінде отырса опақ бірінің үстіне айна құлап кетеді, өліп қалаздайды, гостиницаларда жата алмайды, үйге кеп тығылды. 2 жыл үйде жүріп сосын барып әйтеуір есіктің алдынан жұмыс істетіп батасын бердім, құдайға шүкір. Ол енді өз үйленді, бәрін өз атқарды, қазір өзі бизнесі де бар, бәрі де бар. Кіші ұлды да осындай болды, мәшесін 5 рет соқты, ақырында жыларман болып келді. Мен не істеймін енді деп, бар әулиенбелердің басына бар, содан өт кешірім сұрап, сөйтіп, онан кейін ортаншы қарасаң, ол да қазір бала шағалы үйде де болды. Оған енді үй алып беремін деп атасы қаншама жүгірген кезде 4 жыл жүгірді, бір үйде болған жоқ, аяқ астынан сап еткізді, сәті келді де мына неменен үй алып алып жастарға берген. Сол кезде бір сондай бір жобаға ілікті де, қазір енді үйінде төлеп болып қалды. Осындай берекет келді. Ағайын туғандардың арасында бізде бір бірімізге берген ақшамызды ол қарызға берді деп дау болып жатты. Мен соған таң қалдым, бірге тудық қой бір әке шешеден, бұл қалай? Сонда біз бірімізге ақша беріп оны қарызға дегендігін масқара ғой деп айтқанбыз. Пәлен ақша алып еді, бермей қойды, қайтармай қойды, бір бірімен келін мен келін ұрысу деген сияқты болды. Енді қарасаң қазір осы жағдайда бар ау деймін. Сонда осы әр бар қой. Сосын мына ата баба жеті атам көтергеннен өткенде ауылға барып мен көріп аналарын қарап тұрып ішімнен шынында қуандым. Енді менің сөзім тыңдағысы келді, сен тұра тұр былай тұршы дейді да, айтпа дейді, мына неге бар дейді. Бірақ онда дүниеде бәрі де келгенде ортасына берекет келді, бір біріне енді қарап отырсаң ағайындығы туысқандығы да артып кетіпті да, жақсы көріп кетіпті, менен басқасын жақсы көреді. Осындай жағдайға түсті. Өйткені мен енді жүрген лағып жүрген біреуім, бірақ айналып келгенде осының бәрін құдай түзеді дегенге ол түсінбейді ғой. Осындай міне енді қаншама біздің алдымыздан енді жылына мыңдаған енді тағдыр кездеседі, жылына мыңдаған, онан кем емес. Сол мыңдаған тағдырдың бәрі көбісі айналып келгенде осындай қиындықпенен аруақтың қыспағымен біздерге келеді да. Біреулерінде дүние бар, бірақ берекет жоқ. Біреулерінде алса осын бәрін шашып алған,
Біреуінде оттарын басында осындай бар ешқандай тапқан табыстары өзін жұқ болмай жатыр. Айналып келгенде осына ақыл беріп жатыр, түзеліп жатыр. Көбісі енді бәрі бірдей емес, 20-30% өзі есін жинайды, рахметін айтып жатыр. Олардың бәрін біз айта бермейміз, жаза бермейміз, ол тіптен тынмайды. Бұның бәрі неден пайда болып жатыр? Көп бала аналардың бәрі қазір мен сонда осы неден бұны сөйтсем, кейіннен мен әйелім айттым да, осыны бүлдірген екеуміз екенбіз. Міне, бірінші анадан пайда болады екен да. Қазір біздің ана дегеніміздің бәрі жалаңбас жүреді, арам тамақ береді балдарына. Осынан күйеулері мәңгүттенген, сөйтіп барып өздерінің тағдырынан үзілгеннен кейін оған Құдай азап беріп қояды да. Оны жынаң дейді айнықтың отбасын. Оны тапқан табысын да басқасыны бәріне қазақта айтады, ауру астан дау қарындысынан деп. Осын егер де біз қазақ халқының аналарының бәрі жаулық үшін күресші, ай атын күрессе, ол не болады? Ана ел билікке алатал иман береді да. Ел билікке елдіше иман береді да, бұлардың бәрін сен көшеге сұрамай ақ, олар өздері ұсынар еді да. Анау депутаттарға иман берер еді отырған. Олар айтады, біз аналарды қорғауымыз керек. Біз қазақпыз деген сияқты бұны кетті. Бұл жерде бізде қазір қоғамда иман жоқ. Сондықтан біз неген? Біз 30 елде ішінде мына Еуропа елдерінде әр нәрсені иман менен өзінен өзі ерікті атқаратын, ер білеудің қызметіне жататын, адамдыққа жататын нәрселерді біз соғыспенен тартып алумен айналысып кеттік мінекей. Ал осыны оп-оңай қарапайым ғана түрде де оны орындатуға болады. Оны қазір ал дүзейсің, ақшаны көбейтесің, ал жәрдемақысын. Сол жәрдемақыны ертең ана балалары дәрі қонбайды, сол аналар ертең сол жәрдемақыны ана бәлінсәмен неге шашып жібереді мінекей. Анау тұрған аттан көз жалаңбас қалай болса жүріп ас дайындап бергеннен кейін ішкен астың құнары болмайды, ана баланың бәрі қуаты жоғалады. Оған дұрыс бала тәрбиелемеген дейін сен баланы қаншама тамақ бер, тәтті тамақ бер, жақсыны бер, жақсы киім бер, оған адам шықпағаннан кейін не пайда? Ал бердің мінекей, көшеге шықтың, алдың, балдарды осындай қойық, бәрін тегін оқытайық, тегін берейік. Егер ол онда балада ғылым болмағаннан кейін, ол да балада тәрбие болмағаннан кейін, ол оған иман болмағаннан кейін, сонда оның, сонда не пайда ал? Өзін танымағаннан кейін. Не пайда? Сан қаншама, қаншама мен дейді, жесір болым дейді, балдарды жеткізім дейді, ешкімнен кем болған жоқым дейді, сол балдарым мені неге тастап кетті дейді да? Міне. Сен егер де сол балаңның өзін қызығын көрмейтін болсаң, ертең шал боласың, сен біреуің кемпір боласың, сол балаң қызығын сен көшеге шығып, оның бәрі сұрап алып, оңғаннан не пайда деймін де міне, қазір міне, осындай жағдай. Біз әуелі, сол, біздің анау сол баланы дұрыстау үшін, біз тапқан баланы, ең болса, соның тағдыр дұрыс болу үшін, соны күрессек, Алла тағала әр баланың өзінің несібесін береді. Баланы ешқашан ол несібін қалай береді? Біз ойлаймыз ғой, қалай береді деп. Шында мен де өзім ойладым да, өйткені кезінде мен Құдайға қарсылық қылдым. Маған айтатын еді да, Құдай береді дейді да. Мен осы ата жолына, мен айтам, Құдай қайдан береді маған? Егер де мен жұмыс істемесем, мен қызмет істемесем, мысалы мен ал, мен Айболатқа жұмыс істейін. Сонда Құдай емес, оны Айболат береді ғой деймін да. Мен түсіндірші осыны. Ол мен емген бағалап тұр ғой, қалай дұрысам. Ал мен Айболат бастығым, мен соған жұмыс істедім. Құдай емес, ол солай беріп тұр. Мен сондай болды да. Бірақ сөйте-сөйте кейіннен қарасам, шында Құдай береді деген ол басқа шоған, біз оны материалдық тұрғыда түсіндіріп келген екен. Құдай не деген? Сол мен тапқан ақшамның берекетін беріп қояды екен де, міне Құдай береді деген. Менде бұрын артық шығын жоқ. Басқа нәрселерің бәрін өзінен өзі қазір соны айналып өтесің де. Бір жерге сен барып, машинаң соғатын болсаң, Құдай соны алып тастайды мінекей. Саған сыйы. Сен соған оның жаңағы ұсынған қаншама ақшаңды сен келісінде ол балашаңа жұмсайсың. Міне берекет деген сол. Өз басында мынандай жағдай болды. Үйдің басында, үйде мынау саманнан салған үй еді, су ағып ағып ана кірпіштің бәрі артына езіліп қалған екен да. Соны көрдім. Соны қайта-қайта түсімде көрсетеді да. Ананы жөндеп жатқанын көремін да. Бір рет көрдім, екі рет көрдім. Сосын ойладым, неге көрсете береді? Соған шешініп тастам, балаларға айтсам орындаған жоқ. Алдында сөз жөн бұздым да, қайтадан ана басы кірпіш тауып өріп қойдым. Өріп болдым. Үш күннен кейін жер сілкінді. Сол кезде барып түсіндім, ой Алла тағала мені құтқарған. Анау шіріп тұрған әсімен үйім жарыс құлап қалатын еді да. Қаншама шығын? Міне құлап шіріп тұр ғой енді анау. Құдайдан хабар алдым, үйім аман қалды. Осындай жағдайлар мен басында көп кездесті. Міне осы иман деген
Шіме бұрын имансыз болған екенім да, қанша мен білімді болдым, басқа болдым, имансыз болған екенім. Себебім неге? Өйткен мен Құдайдан қабар алған жоқым, Құдайдың хикметін мен, иман деген Құдайдың хикметін мен байланысты ғой. Қазір сол Құдайдың хикметімен тәнті болып, сол арқылы мен енді шында иманым әлде де әлсіз. Әлсіз болатын себебі неге? Ол мынандай жағдай болды тағы. Біздің отын басының бәрі берекетті келді, әйеліміз дәреттен, күміс бөлін, балдардың өзі келіндердің қолынан тамақ ішпейді. Мама, кім сенің қолынан тамақ ішеміз деп келеді да. Енді күмісті берекет келді. Бірақ соның өзінде де келіндерде ана қырсықтық бар. Әлі жастық менен мен әлі бірде бір келіннің қолынан шай ішкен де емесім, сөйтіп жүріп, маған ескертті. Енді мына балдардың өзінің тағдырлық сынағы бар, мынандай несімен. Келіннің бал тонын. Сен енді дәуірші боласың, ел кезесің деді. Ол қалай дедім, соны ақырында әйтеуір бір себеппен мен Астанаға үйден қашып кетуге тура келді да. Сөйтіп артынша барып, ол сынақтың бірінен түсті, қанша балдарым менің өнерлі машина жөндейтін соның өзінде сынақтан сынақ 4 жыл сынады ғой, 3-4 жыл. Мен сырттан бақылап отырдым. 4 жыл сынады, тіпті менің ана компьютерме деген бірге барсам, саған не сатып жіберді. Мен айттым, мына неге бастарын күн түстімін. Мен компьютерме деген сатып жіберсіңдер ғой деп. Көрдің бе, ол қаншаның сол сынады. Ол неге? Сонда мені Алла Тағала сынағынан алынды, мен сынап, балдар өзі көрсін деді ал сынақ. Сөйтіп шыңдады. Бұл неге? Сонда қаншама табыс тауып отыр, берекет бар, бәрі деген кезде, бәрі Құдайдың қалауымен жүре білмеген нәрсені, бәрі сен сынақтан қашып құтыла алмайсың. Қазір енді керемет осындай мынандай ал дүние жинаған барлық шетелге дейін ақша тығып қойғандар бар ғой. Енді хабар келді. Ертең соларға қыспақ түседі де, олар ақшасын жинап шетелге қаша бастайды, бірақ Құдай олардың бәрін жазасын береді деді. Міне. Өйткені ол оны қашып құтыла алмайды, сол ақшаны бәрі онан да сол халыққа сол иман берсе, солар ақшасын сол мына аналарға жәрдемақыға, мына жетпейтіндерге үйлерге берер еді да. Біз көшеге шығып ол байдың қалтасын ақшасын тартып алмаймыз. Құдайдан сұрасақ, сол Құдай сол байғыларға сол ақшасын жұмсатар еді да. Жүрегіне мейірімділік салар еді да. Бізде қазір өткен біздің ел билігімізді, біздің қазір ана отырған бәрін жүрегін тас қып қойғаннан кейін болды. Қазір көшеге шықсаң қарасаң тас жүрек, сен үлкен екенсің ау деп бетіне қарайды да, сен орнынан да тұрмайды. Автобустар қараңызшы, жүрек қатып қалған ғой. Ол ертең мен үлкен боламын деп ойламайды. Бір жерде кезекте тұрсаң, сенің алдыңда ұңғымады, ол мен кезек сенен бұрын тұрғанмын дейді, сен итеріп тастайды да. Мен мына орын алып қойғанмын дейді. А жоқ, кейбіреулер болады, а сіз үлкен екенсіз, сіз алып кетіңіз, сізден кейін мен алармын десе, соған ішінен батаны беріп кетесің ғой, ырза болып. Мінекей қаяқта осы қоғам азғаннан кейін, барлық біздің бала шағамыздың тәрбиесі, бүкіл қоғам азғаннан кейін, біз енді қазір енді ел билікті осындай мәжбүрлеп, заң шығартып, біз жағдайымызды жақсартамыз деген, енді ол керек әрине. Бірақ бұдан біз ешқашанда бақытты қоғам құра алмаймыз. Ол болу мүмкін емес. Бақытты қоғам қаяқтан бастан? Әркім өзінің отбасын түзеумен басталады. Біздің ұрпақтарымыз өмірсін. Ар ұятымызды құдайшыл болу арқылы ғана біз сол аз нәрсенің өзін, не біз сонынан бақытты өмірсін. Біздің бала кезімізде мынандай ешқандай болған жоқ. Біздің бала кезімізде ешқашанда есік жабылмайтын тұғын. Біздің бала кезімізде осында қазіргіде бірінің көршінің бірінің малын ұрлау деген болмайтын тұғын. Біздің бала кезімізде үлкеннің алдынан кесіп деген, сонда кеңес үкіметін айтады ғой, енді совет үкіметі осындай, совет үкіметі қазіргі замандарда біз сол уақыттарда әлде қайда бақытты өмір сүрдік. Өйткені біз ол кезде барымызда үміт бар тұғын барлығында. Үміт болды. Үмітіміз болды да, үмітіміз бар. Дүниеге байланбағанбыз. Дүниеге байланбағанбыз. Біз көрші келеді, қант сұрап келеді, сол қант сұрап келгенде қайта соған берген қуанатын тұғын. Соны қарыз деп ойламайтын еді да. Біреу ұн сұрап біледі, біреу қанатын. Ешқашанда аштан өлемін, мен ертең күнім не болады деген біз ауылда тұрдық, ондай болған емес. Ол уақытта үкімет өлтірмейді деп айтатын еді, қазір олай айтпайды. Иә, ол уақытта үкімет өлтірмейді дейтін тұғын, иә. Қазір айтпайды олай. Енді қара, сол уақыттарда бір адам қайтыс болатын болса, бүкіл ауыл сол адамды жерлеп болғанша басқа істемейтін еді, соны азалап шығаратын тұғын, соны айлап тұрып азалайды. Ал қазір көршің өліп қалады ертең. Бұл емес, заман өзгерген жоқ, адам өзгердік біз. Заман керемет, барлығы бар, күн сол қалпы, жер, су сол қалпы, ештеме өзгерген жоқ.
уақыт сол қалпында екен. Уақыт қысқарды бірақ, бәрі сол қалып, біз адам пиғылымыз өзгердік. Біздің қазір ниетіміз де өзгеріп кетті, біздің қазір адамдығымыз да өзгеріп кетті. Біз шетімізден қазір жындымыз, шайтандымыз, періміз мінекей айналып келгенде. Бізде адамдық құндылық қалған жоқ мінекей. Жақсы аға, иман жоқ. Аха, мен білем енді деген, сізді сыртынан мен туралы әңгіме айтып отырған жаңағы, мынау деген кішіне билікті жамандай береді, өзіне жаңағы қарсы шығып отырған сияқты әңгіме айтады. Бірақ мен аға көпшіліктің көзқарасын сөйлеймін да, өйткені көпшіліктің көзқарасын сөйлемесем бізде пікірталас болмайды да, әңгімеміз келіспей қалады да, бір жақты болып кетеді да. Сондықтан жаңағы көпшіліктің тағы бір несін айтып кеткім келіп отыр. Енді көп адам жаңағы қалай айтады, билік солай жүреді, қандай жол көрсетеді солай жүреді. Қарапайым адам ол іздену деген жоқ, мынау дұрыс десе солай жүре береді да. Сондықтан көбінесе емес, негізі дейді да, о дүниеге барғанда бірінші биліктен сұрайды екен, билікте жүрген адамдардан жауапқа тартады екен, ғалымдардан сұрайды екен, сосын имам болып жүрген адамдардан сұрайды екен. Бірінші солар тозаққа түсетін негізі сөйдейді да. Енді әрине билік деген жол көрсетпегесін, дұрыс болмағасын қоғам бүліне береді ғой. Міне айналып келгенде бар нәрсе неден басталады? Біздің бүкіл жаңағы адамдық өміріміз, қоғамды қалыптастыру, ол мына мешіттен басталмайды. Ол неден? Мына мектеп кезінде мектеп мешітте болды ғой. Мектеп балаға қалай мына білім беру керек. Бірақ соны әлпарамыз атамыз айттың ғой, балаға алдымен тәрбие беру керек, тәрбиесізбен білген ол адамзаттың қасшауы болады деген. Біздің барлық нәрсеміз қазір мектептен, сол мектепте қалай білім беруді қалыптастыратын осы мына білімді қоғамнан, яғни ғылым білім министрінен осыдан пайда болады. Сол ғылым министрінің өзінің сол адамдығының дәрежесін белгілейтін ол философия, психология мектебі болу керек. Егер де бізде сөз құнын зерттейтін философия, психология мектебі болмағаннан кейін біз кез келген дінді біз соны құндылық қып алдық. Біз кез келген қарап отырсаң бір ғана мына хадис, не Жәбірейіл періште келіп дейді, Мұхаммед пайғамбарымыздың қасына келіп отырды да, ислам деген не деген кезде, ислам деген бес парыз деп айтты дейді. Мінекей бұл пайғамбарға жала. Құранда өйтіп айтылған жоқ. Ислам деген Құран ғой бұл. Құран басынан аяғына дейін исламның кітабы Құран ғой. Осындай жаламенен алып та біз соған сенеміз. Ой, оны пайғамбар айтқан екен, сүйдеп айтқан екен деп мұсылманбыз болып кетеміз. Осының бәрі мына өтірік, осының бәрін соның өтірігін шығаратын кім болу керек еді? Философия мектебі болу керек еді. Осының бәрін қазіргі біздің алып жатқан мына терроризм, бүкіл барлық нені қаяқтан туып жатыр? Біз жан ғылым білмегеннен туып жатыр. Жанды қалай тәрбиелеуді білмегеннен туып жатыр. Осының жанды қалай тәрбиелеуіне психология мектебі болу керек еді. Психология мектебінің аз ана тұрған әйелдердің бәрі көтін ашып тек білімгене отқан, сөздің неше белгінің пайда болатынын білмейді да. Сөздің, қазақтың тұрым 8 қырлы бір сырлы дейді. Ол неге? Сыр неден? Сыр деген сөз ғой енді. Сыр деген сөз ғой. 8 қырлы деп тұр ғой. 8 қырдан пайда болады деп тұр ғой 8. 8 қырлы бір сыр. Оның бір сыр деген не? Ол бір ақыл, ғылым ғой енді. Біз ғылым мен ақылмен сөйлемесек енді оның хайуан айналамыз ғой. Міне осында қазір қоғамды білдіріп отқан кім? Қоғамды білдіріп отқан осы айналып келгенде білімді қауым мінекей. Осы қазір осы білімді қауым осы азапталып әбден осылар иманға келмей, біз ешқашанда мына дінді де өзгерте алмаймыз, біз мына басқа нәрсені де өзгерте алмаймыз. Бізде тәрбие дұрыс болмай мінекей. Соны мына тәрбие ана отырған депутаттардың өзі тәрбиесі. Депутаттардың көбісі көргенсіз, анық айтқанда жоқ, көргенсіз. Көрген деген не? Олардың биліктің көбі сенімінен қалды. Сонан кейін көрдің бе, олар жаулыққа қарсы бізге орамалды, біз европаның салтымен жүреміз деп ата дәстүрін аяққа таптап отқаннан кейін жан ғылым болманы көргенсіз емей не? Енді отырған ең бір осы ақылды дана деген Сапарбаев қой, Ақтөбеде отырған иә үлкен, ол өзінің ақсақалы өзінің шешесінің ата ақ жаулығымен күресіп жүргеннен кейін онан қандай әкім болады? Абай атамыз айтқан ғой, әрбір хәкім ғылымды болу керек деген. Ол ғылымсыз хәкім не болады? Мынау қазір бәрі құрылысшы, бәрі айтқанды тек дүниесін ғана біледі да, ақырет деген адамдық деген құндылық қалды. Осының бәрінде сұрау қаяқтан пайда болады? Осы ғана отырған әкімің де, ана отырған елбасы да, осы тұрған ғылым министрі де, осы ана дін имамдары да бәрі қаяқтан пайда болады? Сол мектептен шығып жатқан жоқ па? Міне сол мектеп, институт, университет отырған анау отырған осы біздің мектебіміз бесі, солар мектепсіз адам әкім бола ма?
Сен университет бітірмей, сен университет бітірмей, сен ел басқарасың ба? Ел басқарушы деген сол бүгін университет университетіміз емес пе? Сол институт университетіміздің біліміміз дұрыс болмағаннан кейін осындай қоғамда осындай пайда болып отыр. Осыған біз бақтанып отырмыз енді. Біз шетелдерде білім аламыз. Жоқ. Бізде қазір сол барлық ненің өзіне лайық тәрбиесі болу керек. Философияны түзелу керек. Психология өзінің білімімізді қайтып орнына қою керек. Сонда ғана біз қоғам желамыз. Сонда сон қазіргі отырған ана ақпараттың тілші отырған, сайрап отқан журналистеріңде ешқайсы Абайды, Шәкәрімді оқымағандар да. Оқыған мен түсінбегендер. Жаттамағандар. Жаттамаған тек айтып отқан. Анау Жәлел Ғомаров деген жоқ қой, Абайтанушы. Қол жаттап алғанда кереметіне отыр, бірақ сол Абайды Шәкәрімді түсінбей өткен ол жалаңбас жүреді. Артық салмақ, қарны айтқан ол қандай екенін қазір оны егер де біз ішін ашып қаратын болсақ, оның іші перленген, кез келген жерін тамақ ішеді. Ол Абайдың өміріне кіру керек қой. Абайдың өміріне кіру үшін сол тақуалық керек. Шәкәрімнің өміріне кіру керек. Сонда ғана сол ішкі өмірін түсінесің. Бәр жаттанды керемет сөздер айтады да, бірақ амал қылығы сәйкес келмейді. Қазір қабатсаң бәр жындылар жалаңбас тұрып, жетесіз жалаңбастығын жетесіздік жетесіз тұрып, ол жұртқа саналы түрдегі сөздерді айтып жүр. Айтады. Сананың деңгейдегі сөздерді айтады, тілінде бар, ісінде жоқ. Енді қазір осы айтып отқан сол аналарымыз өзінің құқын шырауысын сол анаға лайық болу, ана емес қой ол жаулығы жоқ. Ол шалбар киіп, тырнағы сояудай сөйтіп отырып, мен анамын дейді. Құдай қалып тұрған жоқ. Ана деген ұғым басқа ол. Сен әуел ана. Я, сен әуел ана болсайшы әуелі. Ақ жаулықты болу керек. Ақ жаулықты бол сен. Сен отбасыңда ана болды, сосын сен сұраш. Егер де ол ақ жаулықты ана болған кезде, ол ешқашанда бар, көшеге шығып сұрамайды, Құдайдан сұрайды. Сондай бір бізде 10 мың әйел болса, ақ жаулықта бар ғой, бар ғой, бар ғой. Сондай 10 мың әйел баласырауыш ақ жаулықты болып Құдайдан сұрайтын болса, сол дәрежеден бе, Құдай онда өзгертеді де. Иман қояр еді. Құдай қалай өзгертеді? Міне қазір қанша дегенмен біз қанша арсыз болсақ та, Құдай өзінің сынағыменен халықтың ниетін бұрды. Қарап отсаң, 5 періштені алып кетті, оны бір өлеңде осында бір сұңқарға жаздырған екен. 5-6 ай бұрын. Осындай 5 періштемен Алла Тағала есін жиғызады деп. Көрдің бе, халыққа дүр сілкінді, бірақ Ақтөбеде кеше уланып қалды, 4 адам өлді, ана өлді. Олардың бәрін шаруасы жоқ, біздің бәрі ниетіміз соған алып кетті. Бар қасірет сонда тұр дегендей. Ана үйде тұрған ол да дұрыс. Өйткені сол арқылы қазір мына жындылардың көңілін сол арқылы Құдай аударып отыр ғой. Иманмен емес. Амалсыз олар мынау деген мынау болмайды екен ғой деген сияқты олар да ғой. Міне бірақ бұнымен біз қоғамымыз түзеп енді неге шыға алмаймыз? Қанды адам халықтың, яғни ұлттың рухани деңгейі қандай, сондай билік болады. Иә. Халықтың ниеті қандай, сондай билік болады. Егер де халықтың ниеті түзеле бастаса, рухани мына тұрғыда билікті өзіне өзі. Ол көлеңке сол беріледі. Қазір айтып отырмын, жаңа айтып кеттім ғой. Анау тұрған жаңағы еркек сақалы қойды, мәсі киіп еді, әйелінде қорқыныш пайда болды ма, сол қорқынышты Ибіліс көбейтеді. Ол сол қорқыныш бүкіл барлық жерге таратып береді. Дәл сол дәрежедегі жалғанады. Өйтіп сынықтан қазақ дейді, оны сынықтан басқаның бәрі жығады дейді. Анау тамақ арқылы, ана қорқыныш бүкіл арқылы жығады да, сондай дәретсіз қанжүретін жерлердің бәрі солар сақал мұрттан мәселеден қорқатын болады. Ай, міне. Ол анау сөйтіп бар еркектер көтеді. Ал егер де бәрі сөйтіп қиынып өзіне қарама қарсы қалатын болса, ана қорқыныш жойылады. Яғни қазақ халқында мысалы жаулықтан қорқу деген, мынандай киімнен қорқу деген өзіне жойылып кетеді. Бірақ ол жойылып кеткен қазақтан жойылмайды. Ол ауа деген әрі қарай. Ол көшет. Жын деген сол ғой енді. Қаралық жын деген сол. Мысалы сен өзің отбасыңды қазір сол қорқынышты жеңдің бе? Әйелің сонан өтті ме? Болды. Енді сол арқылы саған енді берекет кіреді. Енді сол арқылы енді сен тағы да 9-10 адамға көмектесе аласың. Сенің әйелің, сенің көлеңкесі енді солай жалғанады. Яғни қазіргі уақытта біз енді осыған белшеніп кірістік қой, бірақ ол сынағымен жүру керек. Біз ақты көбейтіп жатырмыз, бұл ақ қуатты. Мына көбейтіп таратып жатырмыз қазір. Осындай мына қазір мына сұхбаттаста отыр, біз өзіміз топ құрып алып жатырмыз, құрбандықтар алып жатырмыз. Енді осы біз құрбандық қан арқылы біз соны көбейтеміз. Көбейе береді, бірақ бұл ұзақ уақыт мінекей. Көрдің ба? Өйткені қазіргі мына жақсыдан жаман көп. Ана қара қуатты көбейтетіндер ол одан да асып бара жатыр қазір. Олар күнделікті неше түрлі ойлап тауып, жамандықтарды көбейтуге айналып жатыр. Жақсы.